Саламатсыздарма, құрметті білім алушылар. Сабақты жүргізетін Шымкент қаласы Мұхамеджан Тынышбаев атындағы Шымкент Көлік колледжінің қазақ тілі мен әдебиеті пәні оқытушысы Байқонысова Гүлмира Равиловна. Бүгінгі қазақ тілі пәнінен өтетін сабағымыздың тақырыбы аумақтық жаһандану сөз жасамның аналитикалық тәсілі. Сабағымыздың мақсаттары: біріншіден, мәтіннің жанрлық ерекшелігін ажырату. Екіншіден, сөз жасамдық және синтаксистік нормаларды сақтау. Үшіншіден, студенттердің тіл байлығын, шығармашылық қабілетін дамыту. Сабағымыздың міндеттері: мәтіннің жанрлық ерекшелігін ажыратады, сөз жасамның және синтаксистік нормаларды сақтайды, тіл байлығы мен шығармашылық қабілеттерін дамытады. Ендеше жаңа сабаққа көшейік. Аумақтық жаһандану туралы түсінік беріп өтемін. Аумақтық жаһандану мемлекет аралық құрылымдардың күшею үрдісі. Мемлекет аралық экономикалық және әскери саяси одақтар жаһанданудың барынша жоғары деңгейдегі мәнін көрсетеді. Бұл ретте жаһандану нәтижесінде болашақта ұлттық мемлекеттерге немесе басқа да аумақтық құрылымдарға бөлінбейтін бір тұтас өркениет құрылуы мүмкін деген болжам айтылады. Бірақ бұл ұлттар мен халықтар арасындағы этникалық және мәдени айырмашылықтар барынша жойылған жағдайда ғана жүзеге асуы мүмкін. Кейбір мамандар дәстүрлі мемлекеттерді аймақтық қауымдастықтардың ығыстыру үрдісі дами түседі деп есептейді. Ал енді бір зерттеушілер аймақтық қоғамдасу үрдісін бүкіл әлемдік жаһанданудың зиянды әсерінен қорғанудың бір жолы деп қарайды. Осы мәтінмен тапсырма жасаймыз. Көп нүктенің орнына керекті сөздерді қойып, сөйлемді толықтырыңыз. Бұл жерде сіздерге 6 сөйлем берілген, астында керекті сөздер көрсетілген. Әр сөйлемді мұқият оқып, астындағы керекті сөздерді тиісті орнына толықтырып жазамыз. Оқылым: мәтінді оқып, тақырыбын, стилін, мәтін түрін анықтаймыз. Сіздердің алдарыңызға қазір кішкене мәтін берілді. Оқыңыздар мұқият. Жарайсыздар. Мәтіннің тақырыбын, стилін, мәтін түрін анықтайсыздар. Өткен жолы сабақта біз өткен болатынбыз стиль және оның түрлерін. Есімізге түсіреміз балалар. Ал енді сөз жасамдық тәсілдерге келейік. Тілде жаңа сөздердің жасалу жолы, тәсілдері аз емес. Бірақ олардың жалпылық шақтарын ескеріп, жинақтап, үш түрлі тәсілді көрсету қазақ тіл білімінде дәстүрге айналып қалды. Олар синтетикалық, яғни морфологиялық, аналитикалық, яғни синтаксистік, үшінші лексика-семантикалық тәсілдер болып келеді. Тілдің сөз жасам жүйесінде қызмет атқаратын осы үш тәсілдің бәрі де ертеден келе жатқан тәсілдер. Оларды үшке бөліп көрсеткенімен, әр қайсының іштей өзіндік ерекшеліктері де бар. Сөз жасамның синтетикалық тәсілі бұл атауынан да басқа да бірнеше түрде айтыла береді. Солардың ішінен балама есепті жиі қолданылатыны морфологиялық тәсіл. Сөйтіп, сөз жасам байланысуы тағы басқа амалдарда морфология мен синтетика сөздері синоним болып жұмсалады. Бұл тәсіл одан әрі аффиксті немесе суффиксті түрі деп те аталады. Қазақ тілі мектеп грамматикасы мен оқулықтарындағы жырнап қосылу арқылы жасалған туынды түбір немесе туынды сөз делінетіндер де осы амалды білдіреді. Әбден орныққан, қалыптасқан негізгі тәсілдер мыналар. Біріншіден, синтетикалық тәсіл. Екіншіден, аналитикалық тәсіл. Үшіншіден, лексика-семантикалық тәсіл. Қазақ тілінде жалпы аналитикалық тәсілге жататын мынадай ішкі түрлері бар. Бірінші, сөз қосым. Екінші, қосарлау. Үшінші, тіркестіру. Төртінші, қысқарту.
сөз жасамның аффиксті және сөз тудырым тәсілдерінен басқа да жолдары бар. Ол сөз жасамның лексика-семантикалық тәсілдері. Мұндай белгілі бір сөздердің жаңа мағынаға ие болуы көп мәнді, ең бастысы амонимдік қатарда келу арқылы жасалады. Сондай-ақ, осы жол кейбір сөздердің ол бастағы мәнін жоғалту, не болмаса әлсірету барысында басқа бір сөз тобының қатарынан танылуға жол береді. Бірінші тапсырмамыз. Еліміздегі жаһандану арқылы дамып келе жатқан салаларды атаңыздар. Екіншіден, жаһанданудың пайдасы мен зияны туралы айтып өтіңіздер. Дәптерімізге орындаймыз. Ендеше екінші тапсырма орындаймыз. Оқылым мәтінінен жоғарыда берілген синтетикалық және аналитикалық тәсіл арқылы жасалған сөздерді тауып, кестеге түсіріңіздер. Оң жағында түбір сөз, сол жағына туынды сөздерді теріп жазып, осы кестеге сай түсіреміз. Үшінші тапсырма. Орфография дегеніміз не? Орфоэпия дегеніміз не? Әрғайсына мысал келтіре жазамыз. Бағалау, дескриптор. Ережені түсініп, қолдана білдіңіздер. Мәтінді оқып, мазмұнын айта аласыздар. Мәтіннің тақырыбын, түрін, стилін анықтай аласыздар. Өз ойларыңызды еркін жеткізе алып, өткенді аңсап, өткенмен ғана өмір сүру ұлттық дамуды тежейді. Деген сөйлемнің мәні түсініп, тұжырым жасай аласыздар. Туынды сөз бен түбір сөздерді ажырата білесіздер. Мәтіндегі негізгі ойды арқарай жалғастыра аласыздар. Ендеше үйге тапсырма. Қазақстандағы жаһандық сауда экономикалық бірлестіктер мен одақтардың құрылуы және қызмет етуі туралы жарнама дайындайсыздар. Ал жарнама дегеніміздің өзі ақпарат беру құралы болып табылады. Ал ендеше құрметті студенттер, бүгінгі өткен сабағымыздың тақырыбы баршаңызға түсінікті болды деген ойдамын. Кері байланыстарыңызды асыға күтемін. Сау, саламатты болыңыздар. Келесі сабақта қуанышпен кездескенше.